Сказать, что мы окончательно победили коронавирусную инфекцию, не скажу, так как болезнь каждый день регистрируется. Только за 4 месяца 9,5 человек заболели. Бірдеңе деді ма? 9,5 человек заболели и 10 человек от болезни умерло. Коронавирустың біткеніне біраз жыл болды, біраз тоқтады, біразымыз ауырдық, енді өкінішке орай біраз адамдар қайтыс болды дегендей. Арт иманды болсын. Бірақ біздің денсаулық министрі картоп жарды, 9,5 адам ауырып, 10 адам қайтыс болды дейді. Қалай түсінсек болады? Жарты адам бар ма бізде? Или жарты адам ауырды, жарты адам тірі ма? Бір қызық екен өзі. Жоқ әлде қазір сондай адамдар шықты ма? Жартылай адам деген. Қалай ойлайсыздар? Жалпы біздің мынау жаңадан сайланған депутаттар, ауыл әкімдері, министрлер кішкене тренинг өтсе жақсы болатын еді. Мынау камераның алдына қалай сөйлеу керек екен, журналистерге қалай жауап беру керек екен, журналистерден қашып қалу керек екен. Немесе спортқа қатысып, тез қашып үйрену керек сияқты. Атлетикамен айналысу керек сияқты ғой. Қалжыңмен, бірақ халықты осылай алдап, халықтың ашуына келтірмейік ағайын. Халықта қазір көз ашық, көкірегі ояу ғой.